Өткен жылғы қызметінің нәтижелерін талдағаннан кейін біздің кәсіпорынның басшылығы жарнамалық науқан өткізуді шешті. Маркетингтік стратегияға шеңберінде біз жаңа өнім, көлемі 500 мл полиэтилен пакеттегі қолға арналған сабын шығаруды бастауды жоспарладық. Біздің кәсіпорын Тверьдегі өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қанаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимер мен фольгаға буып түюге арналған автоматты желі және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Пластикалық пакеттерде сабын шығаруды бастау 5 алдан келін, ең қысқа мерзімде жарнамалық науқан жүргізу үшін жоспарланған болатын. Өндірісті дайындаудың жетекші технологы ретінде маған машинаның өнімділігін арттыру мүмкіндігі бар пластикалық пакетте қышын тағын шығаруды қамтамасыз ететін жабдықты табу тапсырылды. Іздеудің негізгі критерийлері: біріншіден, жабдық толығымен автоматтандырылған болуы керек, сөмкені беру, дәнекерлеу, кесу. Екіншіден, машинаны басқару қарапағым және қарапағым болуы керек. Машинаны құрастыру және орау цехына орналастыру жоспарланған болатын. Кәсіпорынның бір ауысымдық жұмысы кезінде тәулігіне кемінде 6000 пакеттің өнімділігін және оны кезінен артыру мүмкіндігін қамтамасыз ету маңызды шарт болды. Сабын шығару үшін тамақ өнімдеріне арналған пластикалық пакеттерді пайдалану жоспарланған. Технолог ретінде мен өндірістің барлық кезеңдерінде фармацевтикалық препараттарға қойылатын талаптарды сақтау маңызды екенін түсінемін. Ылғалдылық деңгейі 75%-дан аспауы керек. Бөлме температурасы 0-20 Цельсий градусқа дейін болуы керек. Фармацевтикалық өндірісте шикізаттың, дадын өнімнің сапасына талдамалық бақылау жүргізу қажет. Біз гигиеналық қызмет талаптарын қамтамасыз ету үшін сапалы жабдықты пайдалануымыз керек. Сондықтан мен антисептикті полиэтилен пакеттерге орауға арналған автоматты жабдықты таңдау мәселесіне өте мұқият қарадым. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым. Интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен өзім екі компанияны таңдадым, біреуі Италияда, екіншісі Словенияда. Оларға электронды пошта арқылы өтініш беріп, 3 күннен кейін мен итальяндық компаниядан жауап алдым. Ол өндірісті тоқтата тұруға байланысты жабдықты жеткізе алмайтынын айтты. Словениядан келген компанияда электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап бизнес-хатлық положение және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Сұйықтықты орауға арналған ұқсас жабдықты мен үш қытай өндірушісінен таптым. Олармен телефон арқылы балансқа шықты. Мен таңдаған компанияның менеджерлері маған жауап бермеді. Олардың машинасы тігістерді дәнекерлей ала ма? Сөмкелерді автоматты түрде кесіп таста ала ма? Дадын машинаны алуға болатын кезде сағатына 500 қап өнім бере ала ма? Осы сұрақтардың барлығында мен біз бәрін жасамыз деген сөзді естідім. Басқа компанияның менеджері менімен қытай тілінде сөйлесе бастады. Мен әңгімені ақтадым. Нәтижесінде мен сабынды пластикалық пакетке орауға арналған жабдықты өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, қышын тағы бар жабдықты асынатын, жеткізу шарттары туралы айтатын кәсіби маман керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды. Себебі көбінесе Қытайдан өндірушілердің тікелей делдалдары болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сайтында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен 4 компанияны таңдадым. Барлығына электронды пошта арқылы сұрау жіберіп, мен 2 компаниядан жауап алмадым. Бір компания олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін ескертті және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет болады. Бұл опция маған ұнамады. Ресейден келген компанияның бір менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды.
маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Осы компанияның менеджері сыпалы түрде жүгінді, жабдықтың қажетті қуаты туралы көптеген сұрақтар қойды. Орау үшін қандай материалды қолданамыз? Қажетті мөлшерлеу көлемі? Телефон арқылы алдын ала кеңес алғаннан кейін маман сұйықтықтарды полиэтилен пакеттерге орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды. Менеджер әртүрлі заттармен толтырылған пакеттердің ықтылмал нұсқалары бар бейнелерді жіберді. Мен бұл нұсқаны біздің компания басшылығымен келісіп, біз таңдалған машинаны жеткізуге келісім жасастық. Бүкіл өндіріс кезеңінде мен электронды поштаға тапсырысымның дайындығы туралы есеп алдым. Пластикалық пакеттерге орау машинасы жасалған кезде менеджер біздің шикізатта сыналған жабдықтың жұмысы туралы бейнеролик жіберді. Менің тапсырысым шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. Машина тот басфалтын болаттан жасалған, пакетке орауда көлденең қалыпта жүргізілді. Барлық процестер автоматтандырылған, дәнекерлеу, кесу. Біз жабдықты алғаннан кейін 2 апта ішінде оны орнатып, іске қосып, қызметкерді оқыта алдық. Нәтижесінде, олар 4 ай ішінде пакетте қол сабын өндірісін іске қосты. Мүмкін, егер мен жабдықты өз бетімен таңдасам, осында қысқа мерзімде мұндай керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Тәжірибе көрсеткенде, пластикалық пакеттерге орауға арналған автоматты жабдықты таңдауда кәсіби маманның көмегіне жүгіну дұрыс болды. Нағыз кәсіпқоймен сөйлескеннен кейін, мен өзім аздап ақылды болдым, көп нәрсені үйрендім және жақсы мұғалімнің сөздері сімен келіспейтініне сенімдімін. Мен мұны өз тәжірибемнен тексердім.